Биыл қасиетті Рамазан айы төтенше жағдай енгізіліп шектеулер күшейтілген шақта келді. Бірақ режимнің қатаңдатылуы исі мұсылманға тосқауыл болған жоқ. Тарауих намазына мешітке жинал алмаса да, құлшылық жасаушылар қазір теледидардан уағыз тыңдай алады. Ауыз ашары бере алмаса да, мұқтаж жандарға азық-түлік таратуды бастады. Жерлестеріміз Рамазанды да ұмытқан жоқ. Енді ескі дәстүр онлайн түрде жаңғырды. Айтамын Рамазан елімізге, интернет әлеуметтік желімізге. Қанды ішкен карантин тез-тез бітіп, той-тойлайтын күн келсін жерімізге. Рахымжан Бауыржанұлы жыл сайын Рамазан айында үйді-үйді дәмханаларды аралап, Рамазан айтуды кәсіпке айналдырған. Өткен жылы Рамазан айтып бір айдың өзінде 1 миллион теңге табыс тауыпты. Ескі әдетін әнші карантинде де қоя алмадым дейді. Қазір ол әлеуметтік желіде Рамазан айтып жүр. Осы уақытқа дейін Рахымжан 15 мың теңге тауып үлгеріпті. Біз мына әзіл бойынша астына кәсіпке қол жазып қойғанбыз. Номерімізді сөйтсек енді біраз шынымен ақша салып отыр екен. Каспи Голдқа салады, жаңағы единицаға 500 теңге, 1000 теңге қылып единицаға қылып салады. Сондай қылып жатыр. Енді бірақ оларға айтып жатыр, бізге негізі ақша керек емес, жай ғана халықтың көңілін көтеру үшін айтып жатыр. Көп емес. Қанағат 15 мыңдай бар ішінде. Кәсіпқой Рамазаншыдан Түркістанның аруы асып түсті. Тарихи қала тұрғыны Индира Кәрібай Рамазанды онлайн түрде айтып, бір сағатта 20 мың теңге табыс тапқан. Кешке жақын әпкемнен соткама хабарлама келді. Ол хабарламада Рамазан өлеңдермен тізбектелген екен. Ең астында құр қол қайтару жоқ, Каспи Голдыма 300-200 теңге аударып жібер деген екен. Аударып жіберу арқылы SMS-ті өзіме көшіріп алып, мен де жақындарыма тараттым. Ең аз сума 100 теңге, ең көп сума 1000-2000 теңге көлемінде менің шотыма түсе бастады. Ересектер Рамазанды әлеуметтік желіде айтса, балалар ауызашар уақытын өз үйінде сүйіншілеп жүр. Осылайша олар үйден алыстамай-ақ тәттілер мен теңгелерге қарық болуда. Ақ тау, қызыл тау, құрма шешерей, осы үйде бір адам бар теңге шешерей, ақшаны төгіп шықпай, қолыма берші. Сартабаққа алып шықшы, сартабақ болмаса етегіне алып шық. Әй балам, рахмет, молодец. Ата деміз сау болсын, коронавирус кетсін. Рамазанның тағы бірі WhatsApp мессенджері арқылы хабарлама болып келуде. Жазба арқылы Рамазан айтушылар соңында өздерінің жеке есепшоттарында көрсетіп қояды. Осылайша жерлестеріміз жылына бір келетін қасиетті айда ескі дәстүрге жаңа тыныс берді. Зірке Күбасова, Ерлан Бексаидов, Абзал Тұрабеков, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.